Қазір ел арасында алып қашпа әңгімелері жиі айтылып жүр, апат айтып келмейді. Бүгінде Батыс Қазақстан облысындағы жағдай мәз емес, қауіп әлі де сейілген жоқ. Сондықтан босаң суға болмайды. Керісінше алдын алу шараларын күшейту керек дейді облыс әкімі жедел штаб отырысында. Біріншіден Батыс Қазақстан облысындағы жағдайды ескере отырып, халық арасында түсіндіру жұмыстарын күшейту қажет. Тұрғындарда егер су келсе қандай қадамдар жасау керектігі туралы нақты түсінік болуы керек. Екіншіден Жайық өзенінің бойындағы қауіпті жерлерге тағы да мұқият талдау жүргізіп, қалада ғана емес, Махамбет және Индер аудандарында да қажетті шараларды қабылдау қажет. Үшіншіден салынып жатқан бөгеттердің сапасы мен тығыздығына назар аудару қажет. Мамандар қажетті өлшеулер мен сынақтарды жүргізіп, осал тұстарын анықтауы керек. Егер тасқын су әлсіз жер тапса, мыңдаған атыраулықтардың, компаниялардың, жергілікті атқарушы органдардың орасан зор еңбегі бекер болмақ. Қазір қала бойынша 243 шақырымнан 221,1 шақырым бөгет тұрғызылды. Орындалған жұмыс көлемі 91% құрайды. Жағалауды нығайту жұмыстарына 993 бірлік техника, 1496 түрлі ұйымдардың қызметкерлері және 3000-ға жуық ерікті жұмылдырылған. Белсенділер төтенше жағдайлар департаменті мамандары, әкімдік, полиция өкілдері қатарынан кімнің және қай учаскеге жауапты екенін алдын ала тізім жасауы қажет. Сондай-ақ кезекшілерді барлық қажеттіліктермен қамтамасыз ету қажет. Облыс бойынша су тасқынына қарсы іс-шаралар жүргізілуде. Жоспарланған 512,2 шақырымның 462,88 шақырымына бөгет салу жұмысы жалғасып жатыр. Орындалған жұмыс көлемі 90,3%-ды. Жағалауға құм толтырылған 2,7 миллионнан астам қап төселген. Раушан Нұрболат, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.